Ассалаумағалейкум, тігінші ханымдар. Бүгін сіздермен осындай конфетка жастықтың тігілу жолымен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Бұл жастықты тігу үшін арнайы мата сатып алып қажет емес, үйдегі қалдық маталардан да тіге беруге болады. Мен осындай қалдық маталардан тігетін боламын. Алдын ала 3 см 4 см етіп қиып дайындап алдым. Егер де осындай маталарыңызды сізде бір кәдеге жаратқыңыз келсе, міндетті түрде осы жастықты тігіп алыңыздар. Бізге 40-40 өлшемдегі осындай шыт мата қажет болады. Оның қақ ортасынан осылай бормен сызып аламыз. Ұзын полоска етіп қиып алған матамызды оң бетін осы сызықтың бойына қойып аламыз, түзеу етіп. Оның үстінен екінші матамызды міне оң бетімен оң бетін бір-біріне қаратып, осылай теңестіреміз де шетінен тігіп шығамыз. Ұзынша етіп алдын ала қиып алған полоскаларымызды міне цветтерін келтіріп отырып, бірінің үстінен бірін қойып тіге береміз. Осындай жастықшаларды тойларда шашу ретінде таратсаңыздар да болады, заказға алып, табыс тапсаңыздар да болады заказға тігіп. Және де үйге келген қонақтарға, кішкентай балаларға ұстатсаңыздар өте қуанып қалады. Кез келген адамға бұл ұнайды. Әсіресе балалар қолынан тастамай ойнап жүреді. Жатқанда да құшақтап жатады. Негізінде осындай қалдық маталарыңызды босқа тастамай, осындай жастықшаларды тігіп қоюға кеңес беремін. Осылайша бірінің соңынан бірін тіге береміз біткенше. Инстаграм парақшамдағы оқырмандарым осы жастықшаның тігілу жолын сұраған болатын. Сонымен осы YouTube каналыма салып қояйын деп ойладым. Тігін арқылы табыс тапқысы келетін, тігінді жаңадан бастап жатқан ханымдарға осындай жастықшалардан бастап тігуге кеңес беремін. Себебі бұндай жастықтарды тігу оңай, және де көп уақытыңызды да алмайды. Мінекей мен осылай бір жартысын тігіп алдым. Әдемі болып шығып жатыр. Енді екінші жартысын тура осылай соңына дейін, матамыздың бұрышына дейін тігіп шығамыз. Достар, менің каналыма әлі де тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сол кезде менің видеоларым сіздерге бірінші болып көрінетін болады. Алдыда әлі көптеген видеолар салатын боламын. Қазақ қызының қазақша каналдың дамуына өз үлестеріңізді, қосуларыңызды, қолдауларыңызды сұраймын. Мінекей барлығын тігіп алдық. Осындай әдемі болып шықты. Енді шетіндегі маталарын артық қиып тастаймыз. Осындай әдемі болып шықты. Енді екіге бүктейміз. Қай жағынан бүктесеңіздер де бәрібір өзіңіздің қалауыңыз бойынша енді шетінен тігіп аламыз. 1 см аралықта тігіс жүргіземіз. Оң бетіне айналдырып аламыз. Қараңыздар, қандай әдемі, түстерінің өзі әдемі болып шығады осындай. Енді қыздар, екі шетіне бізге бауын тігу үшін мата қажет болады. Осындай біз екі мата аламыз. Бұлардың ені 20, ұзындығы 40. Дәл осы өлшеммен екі матаны қиып алдым мен алдын ала. Екеуін де осылай бүктейміз. Мына жанынан тігіп шығамыз. Тігіп алған бөліктерімізді қақ ортасынан теңдей осылай екіге бүктеп аламыз да шетіне кигіземіз. Тігістерін бір-біріне келтіріп, әдемілеп кигізіп аламыз. Содан кейін шетінен 1 см аралықта айналдырып тігіп шығамыз.
Тура осылай екінші жанын да тігіп аламыз. Екі жағын да тігіп алдық. Енді шетінен 3 сантиметр белгілеймізді, сызып аламыз. Содан кейін 1,5-2 сантиметрде белгілеп, оны да сызып аламыз. Екінші бетіне де тура осылай сызықтарды жалғастырамыз. Осы сызғанымыздың үстінен тігіс жүргіземіз. Бұл бізге қазір байлайтын бауды өткізу үшін қажет болады. Тура осылай екінші жағына да сызықтарын белгілеп, тігіп шығамыз. Мінекей қараңыздар, екі жағында тігіп алдық. Енді мына тіккен жерімізді кішкене сөгітеміз. Бұл жерден біз қазір бауын өткізетін боламыз. Мен осындай лентаны өткізетін боламын. Мінекей ортасынан өткізіп алам жаңа тіккен жерімізден. Өткізіп алған жібімізді, мына бауымызды тартып, қаттырақ шешілмейтіндей етіп байлап қоямыз. Екінші жағына да тігісті міне кішкене сөгітіп, лентамды өткізіп аламын. Өткізіп алдым. Енді ішіне мен осындай холофайбер салатын боламын. Сіз өзіңізде мақта болсын, синтепон болсын, не бар, соны салсаңыз да болады. Ішін толтырамыз. Ішіне холофайберді толтырып салып алдым. Енді лентасын қаттырақ тартып, байлап қоямын, шешілмейтіндей етіп. Мінекей қыздар, аз ғана уақыттың ішінде осындай әдемі конфетка жастығымыз дайын болды. Сіздер де тігіп көріңіздер. Видео сіздерге пайдалы болды, ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қолдау білдіріп отырыңыздар. Осы видеоны таныстарыңызға таратыңыздар. Алда уақытта бұдан да басқа пайдалы видеолармен бөлісетін боламын.